Ерденбек Неткалиев атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің информатика пәні мұғалімі және 11 сыныптың сынып жетекшісі Өтеғалиева Алтынай Карымғалиқызы инновациялық идеялар шеруі байқауына тиімді әдіс-тәсілдер тәрбие бастауы тақырыбындағы идеямен бөліскім келеді. Мақсатым заманауи әдіс-тәсілдер арқылы оқушылардың бойында ұлттық құндылықтарды дамыту. Бұл идеялар сыныбымды алған кездегі оқушылар арасындағы проблемадан туындаған болатын. Тап болған қиындықтарды шешу мақсатында алдымен амандасу тренингтерін түрлендіріп өткіздім. Тренинг мақсаты оқушылардың көңіл күйлерін көтеріп, бір-бірімен қарым-қатынас жасауға үйрету. Әртүрлі тренингтер кезінде оқушылардың өзгергендері, белсенділіктері байқала бастады. Тәрбие сағаттарын өткізу кезінде оқушылардың ұйымшылдықтарын арттыру, бірлесіп жұмыс жасауға деген дағдыларын қалыптастыру мақсатында психологиялық тренингтер, ойындарды жиі өткізіп отырамын. Соның ішінде өз бейнеңді бейнеле, біз біргеміз, бірлесейік деген тренингтерді тиімді болды деп айта аламын. Сонымен қатар тәрбие сағатында ұлттық құндылықтарды дамыту, салт-дәстүрді насихаттау барысында ерекше әдістерді іздеп, оны тиімді пайдалануға тырыстым. Оқуға құштар мектеп жобасын іске асыру мақсатында оқушылармен мектеп кітапханасында әдеби қымызханаға саяхат жасап, оқыған шығармаларын талдадық. Ұлттық тағамдарды дайындап, оқушыларға әкеліп, әдеби қымызхана әдісі арқылы түрлі сұрақтар қойдым. Нақтылап айтсам, бауырсақ таңдаған оқушы майлы сұрақтарға, қазы таңдаған оқушылар жайлы сұрақтарға, кәмпит таңдаған оқушылар тәтті сұрақтар, құрт таңдаған оқушылар ащы сұрақтарға жауап берді. Күтілетін нәтиже жан-жақты дамыған, білімді, жауапкершілігі мол, еңбекқор, жеке тұлғаны қалыптастыру. Сонымен қатар ақпараттық коммуникациялық технологиялардың құралдарын тиімді пайдалануға үйрету. Оқушылардың бос уақыттарын тиімді пайдалана білуге дағдыландыру. Өмір бойы білім алуға, алған білімін өмірде қолдана білуге үйрету. Кітап оқу арқылы QR-кодты сканерлеп, кейіпкерлер тұлғасын талдау арқылы оқушыларымыздың патриоттық рухын көтеруімізге, өздеріне деген сенімділіктерін арттыруға, сөздік қорларын молайтуға септігі мол. Туған өлке тарихын білу, туған жерге деген сүйіспеншілігін арттыру мақсатында сынып оқушыларының ата-аналарымен бірлесіп, көршілес Бөкей Орда ауданындағы музейіне алып бардым. Оқушылар өлке тарихымен танысып, тарихи тұлғалар туралы мәліметтер алды. Сөзімді қорыта келе, ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай, әр қашан балаға сапалы білім мен саналы тәрбиені қатар беруіміз қажет. Бұл кездегі менің басты қағидам оқушы, ата-ана, мектеп деген үштік одақпен бірлесіп, нәтижелі жұмыс жасау. Назарларыңызға рахмет.